Қайырлы таң, құрметті көрермендер. Бүгін біз сіздерге Қазақстанға енді келіп жатқан инновационды от пен мұз процедурасын көрсетеміз. От пен мұз процедурасын Голливуд жұлдыздары қызыл кілемге шықпас бұрын беттерін тез арада ылғалдандырып тарту үшін жасайды. Бұл қарқынды терапия терінің тез және қауіпсіз қалпына келтіруге арналған. Екі сатылы маскадан тұрады. Қарқынды пилинг маскасы және жасартатын, қалпына келтіретін, ылғалдандыратын маскадан тұрады. Бетті жуып тазалап алдық. Енді құрғатамыз. Пилинг маскасы эпидермистің үстіңгі қабатын тез және қауіпсіз құрғатпай жаңарту үшін жасалады. Өсімдік сығындылары, гликоль қышқылының көзі, цитрус қышқылдары, алма тұқымдары мен көк шай және ретинол мен ниацинамид калинмен бірге терінің беткі қабатын мұқият тазартады. Бұл масканы 5 минутқа қалдырамыз. Бетті өте қыздырады. Егер қонағымыз шыдамаса, 3 минутте де жуып тастауға болады. 5 минут уақытымыз өтті. Енді мынау масканы жуып тастаймыз. Пилингімізді жуып тастадық, енді оны залалсыздандырамыз. Бетті құрғатып, екінші сатылы маскаға дайындаймыз. Міне байқағандарыңыздай, бетіміздің өңі кіріп, бетіміз жылтырай бастады. Бұл әлі процедураның жартысы ғана. Ал енді мұз деген суық маскасын жағамыз. Жасартатын салқын маска теріні нәрлендіреді және ылғалдандырады. Құрамына қарай гиалурон қышқылы, алоэ вера, жүзім тұқымдарының сығындылары, көк шай, мия тамыры және розмарин бар. Маска теріні жандандыра ғана қоймайды, сонымен қатар терінің физиологиялық процестерін қалпына келтіреді. Процедура кезінде жылы даршын мен ментолдың хош иісі керемет сезімталдықты белсендіреді. Бұл масканы массаж қозғалыстарымен сіңдіруін арттырамыз. Он минут уақытымыз өтті. Маскамызды жуамыз. Бұл маскалар жасуша метаболизмін ынталандырып, және сары сулары коллаген мен эластин синтезіне ықпал етеді. Екінші саты сары суымызды енгіздік. Бұл процедура жалпы терінің сау келбетін тез және қауіпсіз қалпына келтіруге арналған қарқынды терапия. Лифтингке, әжіммен күресуге, реңді теңестіруге, жасушалардың деңгейін қалпына келтіруге, пигментациямен күресуге арналған. Сонымен қатар безеуді де емдейді. Процедурамызды күн сәулесінен қорғайтын креммен аяқтаймыз. Процедураны бір рет орындағаннан кейін сіз мәңгі оның жанкүйеріне айналасыз.